Басым, басым. Не болған яқа? Айбай, басым. Фу, мынау не мынау? Фу, басым ай. Басым, яқа не болған тағы? Не жер өзі мынау? Мен бұл жаққа келіп жатқан жоқ едім ғой. Басым. Қайығыма не болған менің? Қайығым жартысы жоқ қой. Ай, қайығыма не болған? Ай, басым, басым, басым кішкене жараланған сияқты. Қан ағып жатыр. Уф. Досым қаяқта менің? Досым. Досым болу керек қой мен осы жерде. Бірақ досым жоқ. Қаяққа кетіп қалған ол? Ой, басым. Дала қараңғы батып жатыр. Ана жер не? Жап-жарық болып тұр. Кеттім, мына сундукты ашып көрейік. Топор бар екен. Мына бар екен. Алар керек емес, мына кітаптар не үшін қойып қойған мынақа? Мынаны алайық. Мынаны алайық өзімізге. Мынаны алайық та, мынаны алайық. Опа. Басым ай. Ой, басым. Зомбилер. Зомбилер. Зомбилер бар ма не жақта? Мен өмірімде зомбилер жек көретін адаммын ғой. Зомбилер бар деп ойламаппын мен аралда. Бет қолымды жуып алайын. Ох, мұздайын ай. Мұздайын ай. Уф, кішкене болса есін жидым. Кемем дымы қалмапты ғой, кемем деппін ғой қайығымнан. Айбай, зомбилер. Зомбилер, ай, зомбилер. Мен бұл жерде түнеуіме тура келеді, қай жер? Мына жер болмайды, зомбилер мені өлтіріп кетеді. Мен только бір көрінмейтін жерге барып бір тығылуым керек. Мына крипер уже маған келіп жатыр. А мен оның келуіне жол бермеймін. Шошып кеттім, шошып кеттім. Паукты жек көремін, жиіркенішті. Жарылады. Айбай. Ай, ой, айбай, айбай. Садақ, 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 садақ. Неға кіріп кетейін? Опа. Мәса, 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 мәса. Айбай. Басым, басым. Неға іс жоқ қоя тұрайын. Осы жерде түнейін енді. Фу, мынау не тағы? Осы жерде жатып демалайын енді. Ой. Басым. Азан болып қалды ма? Азан болып жатыр екен дала, ура! Мен тез жақтан шығайын. Дала азан болып жатыр екен. Батайын деп жатыр ма, әлде азан болайын деп жатыр ма? Сендерге сол керек, зомбилер. Өлем, өлем, жоқ. Ух, тірі қалдым, тірі қалдым, тірі қалдым. Маған қашуым керек. Мен ағаш сындыруым керек. Мен осы жерде өмір сүремін ба не? Жоқ, неге? Жақсы. Мен өзіме ағаш алып алайын. Керек болып қалар. Ойбай. Жұмысқа зауқым жоқ. Мен ағаштардың барлығын алып алайын. Керек болып қалар тағы. Ойбай. Осы жетеді деген ойдамын маған. Басым. Осы жетеді деген ойдамын. Менде қанша болды? Ағаш алып алайық өзімізге. Қойлар жүр мына жақта. Қойлар. Мен ет керек, өйткені мен сені өлтірейін ба? Жоқ, бірақ мен сені өлтіруге жаным ашып тұр. Неше түрлі әдемі құстар жүр. Ах, несі әдемі екен бірақ. Мына гүлді қарасаңдаршы, жақындамайын, тікенектері бар сияқты ғой. Мә, таудан ағып жатқан су ғой мынау. Мұздай шығар. Аяғым жарты істеп кеткен еді. Аяғым үйіліп қалды мұздайынан. Айбай, мұздайын ай. Е, терісін сыпырып алғансың ғой. Мына ағашты алып алайын. Өзіме қанша болды. Мына ең соңғысын алсақ, ровно 64 штук болады бізде. Иә. Всё. Мен өзіме енді бір верстак жасайын. Верстак. Басым ай, басым. Мына жақта бір адам бар деп ойлаймын мен. Адам бар шығар. Айбай. Бірінші мен өзіме балда жасайын да, керка жасайын. Маған садақ жасауға болады, прикиньте. Бірақ менде оқ жоқ оған аулайтын. Мен мына тастарды алып алайын өзіме. Басым ай, басым, басым. О, мына тастар керек маған. Давайте тез, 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 тез алып алайық. Давайте. Ой, басым, басым ай. Енді мен мына жақта өмір сүремін ба не? Вертолет па бір бәле келіп мені алып кетсе ғой. Бірақ ол мүмкін емес сияқты. Мына жақтан уже адам жүр ма? Өзім, мына жақта үңгір қылдырып алсам жақсы екен. Иә, мына жақта үңгір қылдырып алсам жақсы екен тұрғанға. Енді мен зомбилерден қашуым керекпін. Ай, басым. Уф, басым. Уф, верстагым. Абай, аяғыма тікене кіріп кетті. Оба, жайлап алып тастайын. Уф. Кіріп өзіме меч, балта және лопата, керка жасап алайын. Болды. Осының бәрін қолға ұстайын. Давайте. Мен енді ана жерге келесі күні бәрін саяхаттайтын боламын. Бүгін осы жерге тұра тұрайын әзірше. Осы жерде тұра тұрсам, тұра тұра салайын. Так. Ит жауып қояйын есікті. Мына факел қойып қояйын да. Мына өзім верстагымды қояйын. Ох, осы жерде ұйықтайын. Осы жерде демалайын.